Грузияда жұмыссыздық өткен жылдың 4-90-да 2019 жылмен салыстырғанда 4%-ке төмендеді. Сарапшылар мұны статистикалық қызметтердің жаңа стандартты қолына бастауымен түсіндіреді. Егер жарты жыл бұрын Грузияда халықтың 11%-ы жұмыс істемесе, қазір бұл көрсеткіш 20%-ке жеткен. Басты себеп коронавирус індеті. Грузияда еңбек нарығы құрдымға кету алдында тұр. Бірнеше сала құлдырап, дағдарысқа ұшырады. Коронавирус індетінен елде жұмысқа қабілетті. Әрбір бесінші тұрғын кәсібінен айырылып, жұмыссыз қалды. Індетке дейін туристік фирма жетекшісі болып қызмет еткен Лариса Авакова, Израиль, Қазақстан, Ресей және өзге де елдерден келген саяхатшыларға тур ұйымдастыратын. Қазір өзі де және кәмелетке толған үш баласы да бір жылдан бері бос отыр. Младшая дочка у меня работала нянечкой. Кіші қызым бала күтуші болып жұмыс істеген еді. Ал ортаншы қызым мен ұлым компьютер саласының мамандары. Қазір барлығы жұмыссыз, күндерін әзер көріп отыр. Алтайдан бері мемлекеттен 200 лари көмек қаржы алдық. Жақында тағы 200 лари берді. Бірақ коммуналдық қызмет бағасы өсіп, қаржылай көмектің жартысы соған кетіп жатыр. Індеттен елде әсіресе мейрамхана саласы қатты зардап шегіп жатыр. Қазір оларға сыртта қызмет көрсетуге рұқсат берді. Бірақ мейрамханалар мен дәмханалардың көбі әлі жабық. Кәсіби аспазшы Бек Ациклаури тағамдарды үйден дайындауға мәжбүр. Соңғы 5 жылда бас аспаз болып жұмыс істеп келем. Бірақ індеттен кәсібіміз тоқтап қалды. Мейрамханалардың толық ашылуын тағатсыздана күтіп жүрміз. Шектеулер біз секілді маман иелеріне де, кәсіпкерлерге де қиын соғуда. Жалпы індеттен Грузия үшін өте маңызды сала саналатын туризм қатты жапа шекті. Грузияда 4 миллионға жуық халықтың 2 миллионнан астамы жұмысқа қабілетті жастағы топ қатарында. Бірақ індеттен олардың жартысына жуығы жұмыссыз қалған. Билік мәселені түрлі жолдармен шешуге күш салып жатыр. Жұмысқа орналастыру бойынша арнайы агенттік құрылды. Тіпті шетелде жұмыс істеуге ұсыныстар түседі. Мысалы, соңғы 2 аптада ауыл шаруашылығында еңбек ету мақсатымен 80 мыңнан аса адам шетел асыпты. Ал сарапшылар жуық арада еңбек нарығы оңала қоймайтынын айтып отыр. Дәурен Ақашұлы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси.